Түф, олар бүгін келе ме екен? Оларды күтуім керек. Мүмкін келіп қалатын шығар. Тез келсе екен. Кешегі тәтеге барайық па? Иә, барайық, бірақ та ұят болмай ма? Білмеймін тіпті. Мүмкін барып көрерміз. Жарайды, барып көрейік. Менің қарным қатты ашып кетті. Жарайды, жүр. Менің де. Сәлеметсіз бе, әпке? О, сәлеметсіз, келіндер ме? Келіндер, отырыңдар, қарындарың ашып қалған шығар. Иә, қарнымыз ашты. Айтпақшы, сізге үлкен рахмет бізді тамақтандырып жатқаныңызға. Иә, әрине, қанекей. Қайсысын аласыңдар, қайсысын жейсіңдер? А, мен андай бургер жейін деп едім. Мінекей, же ғой. Мына саған. Жарайды, қазір ішетіндеріңді алып келейін. Рахмет сізге. Иә, сізге де рахмет. Жақсы, ештеңе кетпейді. Айтпақшы, сендерге бір ұсыныс айтайын деп едім. Сендер менің туған қыздарым сияқты болғыларың келмей ме? Мен сендерді бағамын, қағамын, өсіремін. Шын ба? Сіз шын айтып тұрсыз ба? Иә, сіз шын айтып тұрсыз ба? Әрине, шын айтып тұрмын. Егер қаласыңдар, біздің үйге тұрсаңдар болады. Біз сендерді қызымыз ретінде жақсы көретін боламыз. Шын ба? Өте рахмет сізге. Әрине барамыз. Сіз сияқты мейірімді тәтеге бармағанда. Иә, әрине, мен де барамын. Жарайды, жақсы болды ғой. Жарайды, жүріңдер, мен бүгін нан жаба салайын магазинді. Кеттік, мен үйіме барайық. Ура, ура. Қане қыздар, кіріңдер, мына біздің үйіміз. Мәссаған, өте керемет екен үйіңіз. Иә, рахмет, жүріңдер. Так, ал бұл менің күйеуім. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Өткенде кеше айтқан қыздар осы ма? Иә, солар ғой. О, қыздар, келіңдер, отырыңдар, төрлетіңдер. Рахмет. Жақсы, онда сендер қарындарың ашып тұрған шығар, қазір сендерге кофе алып келейін. Жақсы, оған шейін сендердің киімдеріңді ауыстырайын, иә? Сендерге арнап мен киім сатып алған болатынмын, жүріңдер көрсетейін. Мәссаған, шын ба? Мәссаған, үйлеріңіз өте әдемі ғой. Иә, қане жүріңдер көрсетейін сендерге. Мына біздің ваннамыз болады. Ал мына болса біздің спальнямыз. Жақсы, енді сендерге киімдеріңді берейін. Мына жерде тұр. Так, мынау кішкентай балаға, мына сендердің киімдерің. Қане, киіп алыңдар. Иә, давай, сен қайсысын киесің? Мынаны киейінші. Жарайды, мен мынаны киейін. Мәссаған, өте әдемі екен. Иә, сендерге өте жарасып тұр. Рахмет, өте әдемі екен. Иә, енді кішкентай баланың киімін берейік. Мәссаған, өте әдемі екен, рахмет. Жақсы. Мына киімдеріңді пока что мында қойыңдар. Сендердің көңілдерін көтеру үшін мен біраз киімдер алып бере аламын. Шын ба? Рахмет сізге. Иә, рахмет. Ал енді жүріңдер, кофе дайын болған шығар. Жарайды. О, қане келіңдер, тамақ та дайын болды. Ой, мәссаған, өте әдемі екен дастархан. Иә. Так, енді сүтпен ішесіңдер ме? Сүтпен ішіңдер, кофе ішіңдер, шай ішесіңдер ма? Мәссаған, мына жерде өте көп таңдау бар екен. Мәссаған, тамақты қатты жегім келіп тұр, жей берсем бола ма? Әрине болады. Жақсы. Ой, уже тамақ бітіп қалды. Қарындарым қатты аш сияқты ғой, қазір қайтадан бір нәрсе жасап берейін сендерге. Тәтті тағамдар жейсіңдер ме? Әрине жейміз. Иә, әрине жейміз. Жақсы. Шай жейсіңдер ме? Иә, шай ішейікші. Мінекей, ішіп алыңдар. Сен сүт іш. Жақсы, сендерге қазір тәттілер салып берейін. Мінекей, салып бердім. Жеп алыңдар. Өте рахмет, өте дәмді сияқты. Иә, асықпай жеп алыңдар. Қыздар, сендер іше беріңдер, мен барып ноутбук көрейін деген ғой. Жақсы, олар жұмысы бар да ноутбукте. Жақсы, жесеңдерші, неғып қарап тұрсыңдар? Мен бәрін жеп қоятын сияқтымын. Мен де. Жесеңдерші, қыздар. Ой, қазір. Қандай дәмді. Иә. Бұндай дәмді нәрсені өмірімде жеп көрмеппін. Мен де. Мынаны кім жейді? Сен жейсің бе, мен жеймін бе? Мен жейінші, пожалуйста, әпке, мен қармаш. Мен де ашып тұр қарным, мен де жейінші. Мә, әпке, мен жейінші конфетті. Жоқ, мен жейінші. Қыздар, не болды? Конфетке таласып жатсыңдар ма? Қыздар, қорықпаңдар, ана жерде конфет толып тұр. Қазір сендер екеуден біреуін жей салыңдар, мен қазір алып келейін сендерге тағы. Мінекей. Мінекей, сен мынаны же, сен мынаны же ғой. Жақсы, болды деп ойлаймын. Қандай дәмді, әпке. Өте дәмді жасайды екенсіз тамақты. Ал мен тамақтар жасамаймын, мен сатып аламын. Өте дәмді екен, рахмет. Рахмет, өте дәмді болыпты. Біз енді осы жерде тұрамыз ба? Иә, тұрғыларың келсе тұрыңдар. Менімен бірге тұрғандарыңды қалаймын, енді сендер менің қыздарым боласыңдар жақында. Шын ба? Әкеміз не дейді екен? Әкеміз оған қарсы болсашы. Әкелерің сендерді тіпті уайымдамайды ғой. Сонда да менің қасымда болыңдар. Жарайды. Жақсы. Әкелерінен енді өзім сұрамасам болмайтын сияқты. Иә. Жақсы, енді шайларын ішіп болыңдар. Мен бағана ішіп алғанмын. Жақсы, енді сенің үстіне берейік. Дәрігерлер айтуынша ұйықтау керек екен бала. Сол үшін мен қазір ұйықтатып келейін. Сендер болсаңдар, осы жерде өздерің қалғандарының нәрселеріңді жасаңдар. Кәнекей, ұйықтай ғой жаным. Әлде, әлде. Мен онда, енді туған анамыз болмаса да, анамызға көмектесейік. Давай. Мен онда ыдыстар жуамын. Мен де көмектесейін онда. Жарайды. Мыналарды тасып ана жаққа апаршы. Жарайды. Мынаға қой. Жарайды. Сосын ана сүтті холодильникке қой. Жарайды. Анамызға көмектескеніміз дұрыс болды, иә? Иә. Жақсы, онда мен ұсақтарды жуайын. Жарайды. Мә, мына күшті екен, иә? Иә, маған ұнады. Маған да. Қыздар, уже кеш болып қалыпты ғой. Ұйықтайтын уақыт болып қалыпты. Біз негізі ерте жатамыз. Ерте жатқан пайдалы ғой. Ерте жатсыздар ма, онда жарайды. Жақсы, жүріңдер, ұйықтайық. Сендер де білмеймін енді қайда жататындарыңды. Қазір көрейін. Жақсы, жандарым, мен ұйықтаймын. Жарайды, сендерге төсек салып беремін, жүріңдер, ұйықтаймыз. Мәссаған, қаншама косметика дей ма? Бет бояйтын заттар. Шіркін. Мамам не істеп жатыр? Анашым, сіз не істеп жатсыз? Бүгін мен көзімде огурцы тұр, сол үшін көріп тұрған жоқпын. Мен ғой, бірінші үлкен қыз. Сен ба? Мен осындай уход жасап жатырмын. Саған да жасайын ба? Шын ба? Уход деген не өзі? Сен дым білмейсің ба? Бұл бетке күтім жасайды, сол кезде бет таза болады. Кел, саған да жасайық. Мәссаған, бұндайды өмірімде көрмеппін. Келе ғой. Мына масканы тақ, үстінде тұр. Одан кейін, саған халат алу керек еді, бірақ менде артық халат жоқ. Сол үшін онда сен, ана жақта тұрған кремдердің біреуін алып шыға бер. Жарайды. Мәссаған, бұл не екен? Сабын ба? Жоқ, олар сабын емес, олар арнайы бетке себетін сондай заттар. Қолға да себетін не бар, соны көресің, өзің, жазылып тұрады. Бірақ мен әріп танымаймын ғой. Ой, жарайды. Айтпақшы, сені мектепке беру керек еді, екеулеріңді де. Иә, мектепке барамыз сонда біз? Әрине, барасыңдар. Мәссаған, мен өмірімде мектепке бармаппын, соны армандаушы едім. Жарайды, енді мектепке баратын боласыңдар. Ертең енді сөйлесуім керек осы жақында, жақын жердегі мектептің директорымен. Сосын барып, уже ертең арғы күні мүмкін барып қаласыңдар. Мәссаған, рахмет, анашым. Жарайды. Қазір түн болды. Масканы алатын уақытым болды, мен ұйықтауым керек. Жарайды. Айтпақшы, саған мектеп демекші, екеулеріңе де мектеп формасын алу керек еді. Жарайды, онда ертең мектеп базарға барамыз ба? Иә, базарға барамыз. Магазинді 1-2 күнге жабуыма тура келеді. Жарайды. Жақсы, жүр, ұйықтайық. Түн болды, ұйқым келді менің.